Елімізде 2020 жылдан баста бірінші жұмыс орны бағдарламасы іске қосылды. Мемлекеттік бағдарламаның басты мақсаты жұмыссыздарды жұмыспен қамтуға жәрдемдесу. Бүгінде жұмыспен қамту орталығына жұмыс берушінің 75 онлайн өтінімі түскен. Алдағы сюжетте тілшіміз тарқатады. Бірінші жұмыс орны жобасына алғаш рет жұмыс істеп жүрген азаматтар, 35 жасқа дейінгі жастар, оның ішінде жұмыс тәжірибесі жоқ НЭТ санатындағы жастар. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген 35 жасқа дейінгі азаматтар қатысады. Мемлекеттік жоба облыста 3 жылдан бері жүргізіледі. Тәжірибесі болмай тұрған, оқу бітіріп жаңағаны тәй-тәй басып, мынау маман орта мектептен және колледж институттардан шыққан түлектерге арналған 18 айға дейін бұл еңбек ақысын мемлекет төлеп отырады. Бұл уақыт аралығында жас маман мамандықты тәжірибе түрінде игеріп, жұмыс ұсынушыға өзінің жан-жақты көрсете алады. Бірінші жұмыс орнында жұмыс істеп жүрген азаматтарда ешқандай жерден салық салынбауы керек. Оқу мерзімінде жасыл ел бағдарлама бойынша олар енді қарастырылған. Ол енді ондай бір салықтар болып кетсе, ол енді нетеді. Ал жалпы оқып жүріп, тағы да бір жерде жұмыс істесе, ол бұған қарастырылмаған. Сол себептен бүгінгі күнде біз жұмыс берушілерді осында шақырамыз. Медицина саласы, жеке кәсіпкер, СММ мамандары. Бұл бүгінгі таңда сұранысқа ие мамандықтар. Жоба аясында жұмыс берушілер жұмыспен қамту орталығына өтінімдерді онлайн бере алады. Мөлдір Сагидолла, Дәулет Кушкербаев, ертіс ақпарат.